Армысыздар, ардақты ағайын, тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы қала тазалығы мен қар шығару жұмыстар туралы болмақ. Хабарға Орал қаласы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және жолаушылар көлігі автомобиль жолдар бөлімінің сектор меңгерушісі Дархан Еркінұлы және Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ринат Саматұлы Нұрғалиев хабарымызға қатысып отыр. Тақырыпқа сұрақтарыңыз болса, әдеттегідей 28-58-69 телефонына, не болмаса 8-700-028-58-69 WhatsApp желісіне сұрақтарыңыз жіберулеріңізге болады. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді өздеріңізге мәлім, осы қыстың осы ақпан айы ғой, енді ақпан айының осы екінші онкүндігі деп айтуға болады. Үздіксіз қайта-қайта қар жауып, әлсін-әлсін кішкене жаяу борасын соғып, нағыз қыстың белгісін көрсетіп жатыр ғой. Бұл енді жалпы тұрғындар үшін жақсы болғанмен, сіздер үшін әрине жұмыстың бір күшейетін қарбалас шақтар деп айтуға болады. Қазіргі таңда жалпы тұрғындардың тарапынан да қоңырау шалып жатыр. Енді көшелерде көріп жатырмыз, көліктер, техникалар үздіксіз жұмыс жасап жатыр, тазалап жатыр деген сияқты. Дей тұрғанмен тұрғындардың тарапынан да сұрақтар бар. Кейбір көшелеріміз әлі ашылмай жатыр, үйдің айналдыраларының қарын кім алады деген сияқты. Жалпы қазіргі таңда осы жұмыстар қалай жүріп жатыр, қалай ұйымдастырылып жатыр, әңгімелей отырсаңыздар. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер, қайырлы күн баршаңызға. Енді жаңа ақпанның басынан бастап бүгінге дейін ауа райының күрт өзгеруіне байланысты қазір мекеме күшейтілген режимде екі ауысымда жұмыс істеуде. Енді қазіргі таңда қала аумағынан 57,000 метр куб қар шығарылды. Ол қарлар бізде қаланың аумағында 3 полигон бар, орналасқан сол 3 полигонға қар тасу жұмыстары жалғасуда. Енді жаңа айта кететін жағдай, енді екі ауысымда дегенде біз енді қала бойынша 615 километр жол бар. Сол жолға бізде әр өзі маршруты бар. Бір маршрутты алатын болсақ, ол 780 километр құрайды. Жаңа бізде қар жоғандан кейін жаңа көптеген жаңа тұрғындардан хабар болып жатады. Неге бірінші шашасыңдар, неге сыпырмайсыңдар деп. Оның өзінің әр нәрсенің технологиясы бар. Бірінші шашқаннан кейін ол жаңа құм тұз қоспасы ол қармен араласып, содан кейін біздер колонна жібереміз. Енді бүгінгі таңда күндізгі ауысымда 200-ге жуық техника қала аумағы бойынша жұмыс атқарды. 360 қол жұмысшылары. Енді түнгі екінші ауысымға, түнгі ауысымда 131-лік техника шығады, бүгінгі ауысымға 60 қол жұмысшылар шығады, жұмыс атқаратын болады. Екі ауысымда күшейтілгенде жұмыс атқарып жатыр. Енді осыған дейін де жалпы сіздердің тынымсыз еңбектеріңізді көрдік. Көктайғақ болды, дұз шашып, құм шашып деген секілді жалпы тұрғындардың жүріп тұруына қолайлы жағдай жасап жатырсыздар ғой. Қазір енді жаңа айтып жатырғандай, жалпы тек орталық көшелерді ғана шығарып жатырсыздар ма? Мүмкіндіктеріңіз бәріне бірдей жетіп жатыр ма? Мүмкіндікті айта кететін жағдай, біз жаңа күндізгі сменде қар жауғанда біздер бірінші енді көлік қозғалысы көп жүретін көшелер, магистралды көшелер, балабақшаға, дәріханаға, мектептерге баратын көшелерді қазір бірінші кезекте соларды тазалап жатырмыз. Қоғамда автобус жүретін көшелерді. Оны енді айта кететін болсақ, маршрут 1, маршрут 2, маршрут 3 деп айтамыз оны қала бойынша. Ол маршруттарды біз күндіз өтіп аламыз. Күндіз жаңа таңғы 9-да техника шыққаннан кейін біз кешкі сағат 6-7-9 сағат жүріп кетеді бір маршрут бойынша. Енді ол жаңа бір тура маршрут болса екен 75 километрді жылдам өтіп шығады. Оның жаңа кіретін көшелері бар, второстепенный көшелер бар, светофорлар бар. Көп сосын айта кететін жаңа көліктер көп мешать етеді біздерге. Осы түнгі ауысымда бізде жаңа қала бойынша второстепенный жаңа көшелер бар. Квадрат деп айтамыз. Базар жаққа, базар аумағы, екінші жұмыс шағын ауданы, Старый аэропорт, Жылаев дейміз, Жұлдыз дейміз, Жылаев біздікіміз. Сол көшелерге біздер түнгі ауысымда істейміз. Сол көшелерді. Енді қазір біздердің жеке секторлары көп көңіл бөледі, жаңа сайтыңыз. Жеке секторлары мына екінші жұмыс шағын ауданы бар, Меска, Миача, базар жағы бар. Жаңа ауласындағы қарды. Сартау құс фабрикасы. Сашаған кенті. Жаңа қауласында қарды есік алдына шығарып қойса, енді дәл есігіне жолдың жанына шығарып қойса, біздер ол қарларды алып кетуге дайынбыз. Неге десеңіз, мына көктем кезінде су тасқынын алдын алу мақсатында біздер соған дейін осы қарды шығарып болу керекпіз. Жалпы тұрғындарды мазалайтын сұрақ та сол ғой. Ертең қар күрт еріп кеткен жағдайда қайтадан суға кетіп қалу жағдайлары қайталана ма деген қорқыныш бар. Өйткені өзіңіз білесіз, кейбір шет жақтағы осындай шағын аудандарда тұрғындардың аулалары суға толып кетті, су шайып кетіп жатты деген секілді. Енді осы жерде бір мәселе, жалпы Орал қаласында арықтар көп орналасқан ғой. Дей тұрғанмен сол арықтардың судың ағып кетуіне мүмкіндік жасайтындай көздері ашылып жатыр ма? Жалпы бұл жұмыстарға қалай жұмылдырып жатырсыздар?
Бізде Орал, Ливневка дейді ғо, Орал қалады сонша, бізде 7,5 километр ашық бар. Негізі ол испарительдер санамағанда. Бізде малы күрік, балшы күрікті аталады. Оларды енді біздер осы Ақпанның жыл сайын бізде 20-сына кейін тазалау жұмыстары басталады. Оған арналған арнайы 5 бригадымыз бар, мобильдік бригад дейміз оларды. Әр мобильдік бригадты қазір 10-15 адамнан құралады. Сол бригадты біздер тек арық жүйесіне қоямыз. Осы Ақпанның 20-сынан кейін жұмыстар басталады қарқынды. Ауа райын болжаушылардың айтуынша, Ақпан айы осылай қар мен жаңа кішкен жаңбыр аралас, қар аралас үнемі жауын шашынды болайын деп тұрған секілді, тиісінше наурыз айы салқындауы мүмкін деп жатыр. Осыған қаншалықты дайынсыздар? Қол күштеріңіз жетіп жатыр ма, техникаларыңыз? Қол күштеріміз жетіп жатыр. Өзімізден мекемеде айта кететін болсақ, техника жетіп жатыр. Жетпеген жағдайда айта кететін жағдай. Оны көп ойлайды, жетпей жатыр деп. Біз жетіп жатыр. Жетпеген жағдайда біздерде қосымша келісімшарт бар. Басқа да мекемелермен, басқа кәсіпкерлермен. Жетпеген жағдайда сол техникаларды қосымша жұмылдырамыз. Енді қазіргі таңда мына күндізге 100 ауысымда 180-200 техника шығып жатыр. Ол өзіміздің техникамыз жетіп жатыр. Оны айта кететін болсақ, ішінде қар тасуға арналған бүгін де күндізгі ауысымға 70 самасы ол қар тасуға шықты. Жаңа сыпырған санамаған өзінде. Сосын қазір жаңа бізде тротуар дейміз ғой, жаяу жүргіншілердің көп көңіл бөліп жатыр. Бұрын бізде былтыр жазда 30 тракторларын Беларусьтан алған болатынбыз. Қазір мына маршрут бойынша біздер күндіз жаққа таңмен жаңа ерте шыққан өзінде, сегіз шыққан өзінде бір маршрутты күніне екі рет өткізіп жатырмыз. Қайта, чтобы таза болу үшін адамдарға жаңа жүріп тұру. Қарда әлсін әрсін жауып тұр. Жауып тұр әлсін, сон қарды жаңа жауғаннан кейін қарап шығамыз, қайтып повторно тартып жібереміз, чтобы жаңа жаяу жүргіншілерге жаяу жүріп тұруға ыңғайлы болсын деп жұмыстар атқарылып жатыр. Енді Дархан Еркінұлы, осы жерде қаланың көшелері мен жалпы тұрғын үйлердің айналдырасын тазалығына кімдер жауапты? Қазіргі жалпы осы мүдделі мекемелер қалай қызмет көрсетіп жатыр? Қала тұрғындарының өздерінде міндетіне кіретін жұмыстар бар ғой. Жалпы келіп тазалап берсін деп қоңырау шала бермей, олардың да бір міндеттері бар екен. Естеріне салайық. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Айта кететін болсақ, жаңағы соңғы 2-3 күнде көп айтылып жүрген мәселе қардың ауқымды түсуі. Бірақ жаңағы деректерге қарайтын болсақ, қазіргі біздің мердігер ұйыммен шығарылған қардың көлемі алдыңғы жыл, оның алдыңғы жылдармен қарағанда 16 есе аз. Сәйкесінше, қар көп жауған жоқ. Сәйкесінше, жаңағы кеше күндіз синоптиктердің анализі бойынша 21 мың текше метр қар жауған Орал қаласының аумағына. Алайда жаңағы синоптиктер өздерінің нормасына бойынша қарды миллиметр есептейді. Яғни күндіз 3 миллиметр қар жауған, түнде, яғни бүгінгі кешегі түнде 0,5 миллиметр қар жауған. Бізге қауіпті, яғни біз үлгермей қаламыз, немесе тағы да бір қолайсыз жағдайлар тудыратын қар көлемі 7 миллиметр ден жоғары болып келеді. Сәйкесінше жаңағы әзірге ондайға жеткен жоқ. Сәйкесінше жергілікті атқарушы органның және мердігер ұйымның қазіргі уақытта жасап атқарылып жатқан жұмыстары бір қалыпты, ешқандай қауіп төндірмейді деп айтуға болады. Сонымен қатар жаңағы тұрғындар тарапынан көп сұрақтар туып жатады. Жеткілікті деңгейде және тез тазартылмайды. Жаңа өзіңіз айтып жатқан әсіресе частный сектор дейміз, жеке тұрғын үй аумақтары орналасқан қаламыздың бөліктері. Жалпы қар тазалау және автомобиль жолдарын күтіп ұстау негіздеріне сәйкес директивті уақыттар бар өзінің. Мысалға көктайғаққа қарсы материалдар шашу қар жау аяқталғаннан бастап 6-7 сағат аралығында жасалуы тиіс. Қарды тазалау жаңа көше жолынан және аумақтардан 8-9 сағат аралығында тазалауы тиіс. Сонымен қатар жаңағы аялдамалар дейміз, аялдамалар тазалау қар жау аяқталғаннан кейін 3 күн ішінде тазалауы тиіс. Алайда қазіргі біздің жергілікті атқарушы органның қойған тапсырмасына сәйкес және де мердігер ұйымның атқарылып жатқан жұмыстары белгіленген нормативтен жоғары жасалып жатыр. Яғни қар қалай түседі, сәйкесінше біздің тарапымыздан кері реакция әлбетте болып жатыр. Сәйкесінше айтуға жаңағы су басу және басқа сұрақтарға айта кететін жағдай ондай қауіп жоқ, қазір мердігер ұйым жұмыстарын атқарып жатыр. Онымен қоса осы кезге дейінгі көтерілген мәселелер жаңағы жаяу жүргіншілер жолы,
немесе базар аумағы бар, көптеген сауда үйлерінің алды алаңдары бар. Сол жерлерде адамдар көп зақымданып құлап жатады, немесе тағы да бір оқыс оқиғалар болып жатады. Көктайғақ, көктайғақ. Сәйкесінше көптеген тұрғындар тарапынан көптеген қисынсыз сұрақтар немесе белгілі бір мөлшердегі жұмыста атқарылмады деген нарекания дейміз біздің тарамызға көп келіп жатады. Олай емес, біздегі қазір жергілікті атқарушы орган және мердігер ұйым тек қана қала аумағының жалпы ортақ аумақтарында тазалау жұмыстарын жүргізеді, ал қалған ұйымдар және иелері, собственники дейміз, Батыс Қазақстан облысының абаттандыру қағидаларына сәйкес өздерінің іргелес 5 метр аумақтарын тазалау керек. Оның ішіне жаңағы құмтұз қоспасын себу, көктайғақты алдын алу, қарын тазалау, суын кетіру және күтіп ұстау жұмыстарын барлығы кіреді. Жақсы, рахмет. Енді желіде бізге қоңырау шалып отқан көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіз бе? Қайырлы кеш. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен мына несін қаланы тазалау жайлы, иә? Осы байқаймыз, осы бұрын мынандай ломмен жүретін, лопатамен ана тротуардың мұзды алатын бригадалар көп еді. Қазір вообще көрінбейді. Бір-екі бір бригада жүреді, болды. Вот мысалы, вот қаңтар ай бойы мына қаланың несі вообще тазаланбаған. Мына гололед деген страшный болды. Кісілер құлап атады. Қолдарын, аяғын сындырып атады. Ал ол неге ол? Или вот сіздер мына отчет бергенде бәрі жетеді. Техника бар, а неге осындай ситуация болып тұр? Сосын сіздер, жоқ, мен тұра тұрыңыз. Сосын мына предприниматель дейсіз, ана жинамайды. Именно мына қаланың несі жинамайды. Мысалы, Арбатты қараңыз. Вот қазір енді қар жауды ғой, ол көрінбейді. Просто мен мына бір ай бойы дым тазаланбаған. Неге сондай постоянно ол жыл сайын сондай болады? Жыл сайын. Соны бригада жетпесе енді нету керек қой, порядок болу керек қой. Жақсы, түсінікті деп ойлаймын. Жаңа сізбен біз әңгімелеп отырғандай, осы қаңтар айы бойы жалпы 99-дан кейін ақ осындай жаңбыр, не болмаса қарлы жаңбыр жауды, арты көктайғақ болды деген секілді, сол кездерде шынымен де көп деген жолдардың көктайғақ болған жасыралмаймыз. Жаңағы жарақат алған адамдардың да саны көп болып кетті. Біздің травматолог мамандарымыз осы жерге келіп, осы бағытта әңгімелеп кетті. Енді жаңағы көрерменіміз айтып отырғандай, арнайы адамдарды ломмен шығып жаңағы сондай халық көп жүретін жерлерді жол ашу мәселесіне қатысты. Айта кеттік, осыған дейін біз айттық қой, жаңағы тракторлар алдық, құм тұзба, біздер тротуарға даже өзіне арналған бізде жаңағы прицепное оборудование деген ондай сатып алынды былтыр біздерде бұнар құрылды. Жаңағыдай қала бойынша сайтады, сол травмпунктке түстіп ол мүлде алдында сұрастырып білдік. Көп жерлерде дуарлар да болған, енді дуарлар бізге оның қатысы жоқ. Енді қазір біз биылдан бастап мына мекеме қызметкерлерінің жалақысын көтердік. Бұрын осыған дейін 120 000-130 000 алатын болса, қазір қолдарына 160-170 000 алады деп қойдық. Қазіргі таңда хабарланы беріп жатырмыз. Неге десеңіз, қаламыз өсіп жатыр күннен күнге. Қазір біздерге жұмысшылар хабарланды беріп жатыр, қазір келіп жатыр жұмысшылар. Жалақысын көтергеннен кейін қазір қолдарына тек 160-170 000 жалақы қалады. Осы биыл январдан бастап бәрін жалақысын көтердік. Айта кететін жағдай. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, жалпы жеке секторлар не болмаса мынау мекеме мен кәсіпорындардың айналдырасын, бизнес өкілдері, жаңағы шағын және орта бизнес пен кәсіпкерлеріміз өздері тазалау керек деп отырмыз. Осы мәселеге қысы жазы құлақ аспайтын кәсіпкерлеріміз бар екенін жасыра алмаймыз. Күл қоқыстарды, жаңағы күл жоқ қой енді әрине, тұрмыстық жаңағы дүкеннен шығатын қалдықтарды, қағаз қалдықтарын, тағы да басқа көптеген заттарды осы көбіне жеке кәсіпкерлер, дүкеннің иелері тастайтынын білеміз. Жалпы қандай шара қолданып жатырсыздар? Жаңағы айтып өткендей, жалпы апаттандыру қағидаларын сақтау және күтіп ұстау жұмыстары жыл бойы жүру керек. Ол жаңағы көктем, күзгі, жазғы, қысқы кезеңдердің барлығына қатысты. Қаланың жалпы ортақ аумақтарында мердігер ұйым жұмысын атқарады. Ал жаңағы айтып кеткен іргелес аумақтарды собственниктер, иелері өздері тазалайды. Сәйкесінше жаңа сіз айтып отқандай кейбір ұйымдар бар, үлгермей жатады, ұмытып кетіп жатады, немесе мүлдем қарсылық танытып тазалық жұмыстарын жүргізбейміз деп жатады.
арнайы осындай мәселелердің алдын алу бойынша бізде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушы көлік және автомобиль жолдары бөлімі мемлекеттік мекемесінің аясында мониторинг топ құрылды. Қазіргі таңда 11 маман жұмыс істеп жатыр. Мониторинг топтың жаңағы негізгі жұмысы абаттандыру қағидаларын сақтау бойынша ескертпелер беру. Сәйкесінше белгілі бір нысан ол жаңағы белгілі бір аумақта жұмыс атқармаған пәтер иелері кооперативі болуы мүмкін, немесе жай серіктестік болуы мүмкін, немесе мүліктің меншік иелері бірлестігі болуы мүмкін, немесе үлкен орта кіші субъект предпринимасы дейміз, кәсіпкерлер болуы мүмкін. Соларға мониторингтік топ қалаумағанда қарау, анализ жасау жүргізіп, сәйкесінше ескертпелер береді белгілі бір уақытпен. Орындалмаған жағдайда жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесе отырып, әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылып, сәйкесінше айыппұлдарын төлейді. Ол жаңағы кейбір жеке тұлғаларды кезіп жатады, үйдің алдына қоқыс жинап қойған, немесе тағы да басқа қызметтер істеген. Оларға жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық бойынша 20 айлық есептік көрсеткіште кіші кәсіпкерлік субъектілеріне 30 айлық есептік көрсеткішінде орта кәсіпкерлерге 40 және үлкен кәсіпкерлік субъектілеріне 100 айлық есептік көрсеткішінде айыппұл салынып жатады. Жалпы жаза тағайындалып жатыр дейді. Нәтижесі қалай жалпы? Нәтижесі алып барғанда белгілі бір үй айналасында қоқыс жатады. Ол қоқыс бір жыл жатуы мүмкін, екі жыл жатуы мүмкін. Біздің мониторинг топтың берген ескертпесіне сәйкес аталған жеке тұлға немесе аталған кәсіпкерлік бөлім үш күн ішінде, бір аптаның ішінде немесе екі жұманың ішінде аталған қоқысты орнынан алып тастайды. Яғни біздің мониторинг топ мамандарын көріп жасаған ескертпелері 90%-ға орындалып жатыр. Қалған орындалмай жатқан 10%-дарына жаңағы айыппұл салу арқылы содан кейін ғана барып қалпына келтіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Енді осы жерде мәселе жаңа айтып жатырған қардың қалың түсуіне немесе бір еріп бір қатуынан төбелердегі үйдің төбелерінің шатырларындағы мұздарға қатысты, қар мен мұздарды жалпы сүріп отыруға кімдер жауапты? Енді осындай да бір жағдайлар туындап жататын еді ғой. Жаңа айтып кеткен жалпы қаламыздың көп бөлігінде әсіресе мына солтүстік және орталық бөлігіндегі орналасқан көп пәтерлі тұрғын үйлер болып келеді. Сәйкесінше оларға сол көп пәтерлі тұрғын үйдің форма собственности дейміз, басқару формасы бар. Ол жаңа айтып өткен пәтер иелері кооперативі болуы мүмкін, ол жай серіктестік болуы мүмкін, ол меншік иелерінің бірлестігі болуы мүмкін. Ол немесе жай ғана келісім шартқа отырған белгілі бір қызмет көрсетуші ұйым болуы мүмкін. Сәйкесінше ондай жағдай көрінген жағдайда тікелей аталған басқару формасының төрағасына ескертпе жасалады. Ал егер де белгілі бір үйдің басқару формасы болмаған жағдайда, онда тұрғындармен түсіндірме жұмыстар жүргізеді. Сәйкесінше тұрғындар өздерінің кондоминиум нысанын күтіп ұстау жұмыстары бойынша аталған қызметтерді атқарады. Кәсіпкерлік ұйымдар болса, сол кәсіпкерлік ұйымдар өздері атқаруы тиіс. Енді бүгін ғана бізге көрермендеріміз қоңырау шалып еді. Осы мына Циолковский көшесінің бойы, мына солтүстік шығыс жалпы строитель дейміз, сол шағын аудандарда жақсы аллеялар, адамдар демалатын тынығатын орындар жасақталды дейді. Бірақ сол тынығатын орындар осы қардан тазалмайды, орындықтардың үсті қар деп сұрақ қойған болатын. Жалпы осындай халық демалатын орындарды, скверлер дейміз, демалыс алаңқайларын кім тазалауға міндетті? Айта кетейін. Қала бізде 30 бригадқа бөлінген. Учасетте өзің бригадер бар, өзің жұмысшылар бар. Сквер жаңадай парктерді біздің мекеменің құзыретінде тазалығы. Жаңа біздер күндізге айттымыз, жаңа күндізге ауысымда біздер жаңа магистралды жолды тазалау жұмысын, жаңа түнгі ауысымда бізде сквер парктері күндіз жағына сыпыру жұмыстар жалғасады. Күндіз бізде ол скверлерге 2, 3 және немесе 4-5 адамнан қоямыз. Бірінші жаңа урналар тазалап шығады, содан кейін жаңа отырғыштарын қардан тазалау жұмыстары жүргізіледі.
түнгі ауысында енді ол скверлар сыпырып бәрін үйгеннен кейін біз екінші күні уже қаршы шығару жұмыстарын жалғастырамыз. Әсіресе айта кетейін, үлкен мына площадь парктерде ол жұмыстар қарқынды атқарылады, қарқынды. Енді көптеген сұрақтар жаңа көрермендер, жаңа ғана біздің көрермеміз қойып кетті ғой. Абай Құрманғазы Достық көшелерінде дейді, көбіне тротуарлардың көктайғақ мұз екенін көріп жүрміз. Неге осылар алынбайды деген сұрақтарды қойып жатыр. Біз жаңа ғана жауап бердік. Дейтұрған, мен енді қысқа нұсқа көрермемізге айта кетсеңіз, жалпы осы көшелердің жағдайлары қалай? Қазіргі таңда жағдайлар қалыпты деп айтуға. Жаңа айта кеттім, күніне біздер екі рет жаңа бір маршрутты екі рет жүргіздік, жаңағы қардан қыру, сыпыру жұмыстарын. Енді осы дейтін қар басылғаннан кейін ол участоктер бойынша, каждый участокте өзінің бригада бар, соларды қоямыз, жаңа 5 бригад бар деген, соларды қосымша жұмылдырамыз. Бірінші тазаламаған жағдайда оған құм, тұз қоспасын жасаймыз, содан кейін уже ою жұмыстар басталады. Енді жаңа айта кеттік, кезде болады, жинап кетеміз, тазалап кетеміз, жаңа ауа райының күрт жылуына байланысты төбелердің тамшылары ағады, күндіз ағады, түнде қатып тұрады. Ол деген просто ауа райына байланысты. Біздер бүгін тазалап кеттік, күндіз еріді, түнде қатырды, екіншіден қайтып көк мұз болады. Ондай жағдайлар болады, жиі кездеседі. Ол жұмыстар бізде күнделікті жалғасады. Саяжай аумағында тұратын тұрғындардың тарапынан да сұрақтар түсіп жатыр екен. Жалпы ең қауіпті аймақ болып саналатын саяжай тұрғындарына қатысты не айтасыз? Олардың қар шығару мәселесі жалпы қалай ұйымдастырылып жатыр дейді? Саяжай енді ол қаланың аумағына кірмейді. Біздер саяжайға енді әр саяжайдың өзінің жаңағыдай басшысы болады, представитель болады. Кооператив басшылар. Осыған биыл айта кететін болсақ, биыл бірде бір кооператив басшысы ешкім келген жоқ. Былтырлары келіп жүрді, жаңа бізбен келісім жасап, көмек сұрап. Көмек сұрап. Біздер оларға ғана мысал ретінде айта кететін болсақ, автокеледер ғой Астана аяқтағы жол құру. Біздерде мысал ретінде жаңа автокеледер 15 мың болатын болса, 16 мың болатын болса, біздер оларға неге навстречу шығып, біздер олардың ақшалары шамалы аздау болғаннан кейін, біздер оларға 10 мыңнан 11 мыңнан бір көмек көрсетіп бердік. Бірақ саяжайлар қаланың аумағына кірмейді. Жалпы өздерінің күштерімен қарды шығарып, реттеу мәселесі тек қана өздерінің құзыретінде. Өздерінің құзыретінде тек қана, иә. Жақсы. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, көптеген мекеме мен кәсіпорындар, оның ішінде мына мектепке дейінгі ұйымдар мен мектеп жалпы оқу орындарының айналасына қатысты да, жалпы балалардың өмірінің қауіпсіздігіне қатысты бұл жұмыстар қалай жолға қойылған? Бұл жұмыстар жаңа айта кеттік, 5 метрға дейін жаңа әріптесімді айтып кетті, өз ол мектеп болсын, не өздері салу керек. Біздер жаңа ол мектепке жаңа бала бақшаға кіретін жаңа кіреберіс жолдарын біз тазалаймыз. Ол жаңа айта кеттім, екінші ауысымда ол жұмыстар қарқынды жылға жүргізіледі. Сыпыру, жаңағыдай қыру, екі шығару жұмыстары қарқынды жүргізіледі. Жылдары өзіңіз білесіз. Көптеген мәселе болады. Бүгін өзінде жаңа ескі әуежай ауданының бір қарындасымыз хабарласып жаңа айтады, біздер Коньякин көшесінде тұрамыз дейді. Жаңа Коньякин көшесінде жаңа ген мектеп бар, менің жанында жаңа Сан-Сити жаңа үйлер бар. Біздің көшені анада жүру мүмкін емес. Мен айтамын, бұл жақта айта кететін жағдай, жолдың үсті екі жағында машина тұрады, ортада бір іс. Мен айтамын, машиналарды алыңыз, бізге тазалап береміз деп. Жаңа садиктердің школдарының арасын тоже көбінде солай. Там мен жаңа өзім жаңағы сонда істейтіндер келеді, жолында машина қойып кетеді, бізге жаңағы автокеледер ме енді машинамен қырып шығу кішкене қиындау болады. Ондай көптеген мәселелер қала аумағы бойынша тұр, сондай көптеген жағдай болады. Колонна жібереміз сыпырып жатқанда, жаңағы Сарайшық көшесі бар, Құрманғазы көшесі, Мәметова, Назарбаев, Абай көшелері бар. Сол көшелерде жолдың жанында жегенде машина көп тұрады. Енді біздер қазіргі таңда жаңағы жергілікті полициялармен жұмыстар атқарып жатырмыз осыған дейін. Енді ол жұмыстар тағы да жалғасады деп ойлаймын, бірақ көптеген кедергі келтірді бізге. Енді бір жылдары өзіңіз білесіз ғой, жалпы осы қар жиі жауып қалың түскен уақыттарда тұрғындардың тарапынан жалпы халық болып мекеме мен кәсіпорындардың жұмысшылары, қызметкерлері шығып көмектесіп мектептерден жаңа осындай үлкен бір әскери мынау бөлімдерден шығып көп қол ұшын беріп еді. Қазір енді алып бара жатқан ондай қар жоқ. Дей тұрғанмен осындай қар жауа қалған жағдайда тұрғындардың да көмегіне, халықтың көмегіне қалай қарайсыздар өздеріңіз? Енді халық, тұрғындар өз айналасын тазаласа, өзін үйін алып тазаласа, соны жеткілікті бізге.
Жаңа айта кеттім, көп деген, жаңа айттым ғой, көк теңізден су тасқын кезінде, су басқанда, олар айтады, шығарған жоқ, мен ауламдағы қар. Мен ол біздер ауладағы қарды шығармаймыз. Есік ана шығып үйіп қойыңдар, частный сектор асып алам. Біздер алып кетеміз. Енді қазір біздер мына мес комбинат ауданы бар, екінші жұмысшы ауданы бар. Ол старый аэропорт жұлдыз ауданында біздер қазір жұмысты күшейтіп жатырмыз. Күніне ояқтарға біздер екі жерден погрузка қойып жатырмыз. Бір үлкен погрузчик, 5-6 командадан қоямыз екі жерден, жеке секторларға су басатын қауіп бар деген жерлерге біздер ол жақтарға жұмыстар күшейтіп жатырмыз қазір. Алдымызда енді наурыз айы қатар, күн жылыған жағдайда сол жаңа су кететін жерлер бірінші кезекте тазартылсын деп қазір солақтар тазартылды. Енді осы мүмкіндікті пайдаланып жалпы тұрғындарға айтар кеңестеріңіз бар шығар, тұрғындардың қаперіне беретін мәселелер болса айта кетсеңіздер. Тұрғындарға айтарымыз сол, өздерінің іргелес аумақтарында тазалау жұмыстарын жүргізу керек. Жаңа әріптесім айта кеткендей, жеке секторда орналасқан жеке тұрғын үй иелері өздерінің аула аумақтарындағы қарды қар тазалауға, қар шығарып алып кетуге ыңғайлы орынға жинаулары тиіс. Сонымен қатар жаңағы көктайғаққа қарсы жұмыстарды төбеде су жинау, қар түсу және мұз түсу жұмыстарына қатысты шараларды қабылдау тиіс. Сәйкесінше белгілі бір қолайсыздықтар немесе тағы да қолайсыздық тудыратын жағдайлар болған жағдайда біздің жергілікті атқарушы орган ретінде немесе күтіп ұстау қызметтерін атқаратын мердігер ұйымнан кеңес көмектерінің сұрауларына болады. Енді байланыс телефондарыңызды жалпы қандай нөмірлерге хабарласу керек? Енді біздің Ай көмек жаңағы жалпы тұрғындарға шұғыл көмек көрсететін арнайы сайттар жұмыс істеп тұр ғой, дей тұрғанмен бір мәрте бізде қаперлеріне берейік. Біздің тәулік бойына жұмыс істейтін телефонымыз бар, 51-77-72. Немесе жаңағы біздің өзіміздің жаңағы жеке темаларымыз бәрін беріп отыр. Енді біздер қазір жаңа айтайық 109 Ай көмек орталығымен біздер тығыз байланыстамыз. Олар күнделікті тұрғындардан келіп түскен арыз шағымдарды бізге жібереді. Біздер сол себепті сол күні де екінші күні біздер жұмысты атқарып отырмыз. 109-мен жұмыс атқарып жатырмыз. Жалпы көп пе? Шағым көп түсе ме? Шағым қазіргі таңда енді күнделікті шағым болғанда көбіне сұраныс болар, енді көмек сұрайтын сұраныс болады. Оны дегенде қазіргі таңда айта кететін жағдай, қазір ондай бізде ноль просрочка біздің жайық тазалау бойынша ондай жоқ. Берілген жұмысты бірер уақытында атқарып отырмыз. Жақсы, енді бүгін біздің студиямызға келіп осы қала тазалығы, оның ішінде мына қар шығару жұмыстарына қатысты толыққанды ақпарат бергендеріңіз үшін алғысымызды айтамыз. Енді тұрғындардың тарапынан да немқұрайлық болмай сіздерге көмек болғанын қош көріп отырмыз. Сондықтан біздің тұрғындарымыз да бейжай қарап, бұны тек осындай ғана мекемелер атқару тиіс деп ойлап отырмасын деген үміттеміз. Рахмет дейміз сіздерге. Рахмет. Құрметті көрермендер, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.